Абай облысы құрылғалы бері бір жыл уақыт өтті. Осы уақыт аралығында бір жама жұмыс атқарылды. Оның ішінде облысымызға қарасты ауыл аймақтарында әлеуметтік-экономикалық дамуы назардан тыс қалған жоқ. Мәселен, Көкпекті ауданында бірнеше ауылға барар жол күрделі жөндеуден өткен. Әріптесім толығырақ тарқатсын. Көкпекті ауданында қазір біршама ауқымды жобалар іске асырылып жатыр. Жол жөнделіп, жарық бағаналары орнатылуда. Аудан орталығының іргесінде жатқан Шәріптоғай ауылына дейін 4 шақырым жол. Осы аралық соңғы рет 2009 жылы жөнделіпті. Араға 14 жыл салып, ауыл арасындағы жол күрделі жөндеуден өтіп, асфальт төселген екен. Біз келесі жылда осында ауқымды жұмыстарды мынау әрбір ауылдардың іштеріне мынау асфальт жолдарды салып, ауыз суларын кіргізіп, осы мәселелерді шешетін болсақ, бұл енді соңғы осы 30 жылдың ішінде істелмеген жұмыстардың нені істелініп жатыр. Бұл нені көрсетеді? Бұл мен өзім ойлаймын, кешегі осы біздің мемлекет басшысының осы Абай облысын бөлінгеннен кейін көптеген ауқымды жұмыстар өз шешімін табуда. Ең бұрын үлкен облыс болдық қой. Үлкен облыс болғаннан кейін ол әрине көп болды, ауылдар көп болды. Екі облыстың ауылы енді бір табақ көжені бес адам ішкен жақсы ма, жоқ бір адам ішкен жақсы ма? Аты басқа демесең, заты бір. Шәріптоғайлықтардың көпшілігі жұмысқа бару үшін ауданға қатынайды екен. Қазір асфальт төсеу жұмыстары толық аяқталған, жол жиегіне құмтас төселіп жатыр. Мұндағы халық енді еш кедергісіз діттеген жерімізге жете аламыз деп қуаныштарымен бөлісті. Асфальты качественно салынған. Анат несін бәрін қарап отыр. Мына қайта одан ары қарай міне тағы да жұмыстар жүріп жатыр. Шет мына комхоздыкі міне техникадарымен көріп тұрсыздар. Нелерін шетін бәрін засыпка жасап жатыр асфальттарын. Енді мынау біздің мұқым ауылдар бәрі риза болып отыр осы жолға. Өзіміз біздің мына ауылда көп кісі Көпөктіде де істейді. Мына екі ортада жүріп жүрген көліктен қарым қатынас Көпөктімен әйбет. Жол жөндеу жұмыстарын көру үшін ары қарай Шұғылбай ауылының маңына бардық. Жұмыс қызу, бірнеше бірлік техника мен 10 адам жұмылдырылған. Жұмыс 1 маусым күні басталыпты. Шұғылбай мен Теректі ауылының арасындағы 7 шақырым жолдың ені 6 метр, қалыңдығы 6 сантиметр. Бұл жолдарға қиыршық тас себілді. Қазір асфальт төсеп жатырмыз. Сондай-ақ сапасына да баса мән беріп отырмыз. Шамамен 2 аптаның ішінде жұмысты аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бұдан бөлек аудан ішіндегі 10 көше биыл жөндеуден өткен екен. Аудан әкімі сұхбат барысында шағын және орта бизнес саласына жастардың қызығушылығы артқанын айтты. 2,5%-мен берілетін несиені ауданда 10-ға жуық адам алған екен. Бірақ бұл саланың да ыңғайсыз тұстары бар екенін Ділдәбек Тажбайұлы жасырмады. Енді тағы да бір 10-11 алайын деп тұр қазір тағы да осы. Таяуда оларда алады жолдарды да бекітіп жатыр. Осы жұмыспен жалғаса беретін болады. Ай сайын жалғаса беретін болады. Білесіз ба, бұл енді ең мемлекет енді барлық тең ойластырды. Бүйірде қазір барлық алатын деп жастардың бәрі ақсы кетіп тұр. Бірақ нәрсе бүйірге бізге сол дұрыс келмей тұр. Бұл кепілдік жоқ болып тұр. Түсінесіз ба? Өзіңіз ойлаңыз. Ол 35 жаста болса, ол қандай кепілдік қояды? Оның артында не бар? Ауданда ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы салаларына да көңіл бөлініп отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша игерілмеген жерлерді қайтару жұмыстары да жүріп жатыр. Биыл Көкпекті ауданына қарасты ауыл аймақтарда 7-8 мың гектарға жуық жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Енді жылдың соңына дейін тағы да бір 10 мыңнан астам гектарға қайтарып аламыз. Сонда жалпы биылғы жылы 20 мың гектарға дейінгі жерді біз қайтарып алайын деп отырмыз. Біз есеміз бар енді, біз көріп тұрмыз. Оны біз қайтармаймыз ғой. Біз оны табамыз, қай жерде жер болса екен, сөйтеміз де біз оны өзінің мынау нетілері бар ғой, құқықтық өз норма актілері бар. Сонымен біз облыстық жер инспекциясына береміз. Облыстық жер инспекциясы заң талабына қарай бәрін тексереді де, өз заңдарын қолданады, қайтарасың деп бізге қайтарып береді. Біз оны аламыз да конкурсқа шығарамыз. Жалпы Көкпектіде 25 мың гектардан астам шабындық жер бар. Аудан әкімі биыл шөп жақсы шығады деп болжам жасап отыр. Өйткені қыс бойы жиналған қарды, көктемдегі тасыған судың барлығы шабындық жерлерге бұрылған. Көктемдегі тасып атқан суды ұстап аламыз біз. Сөйтіп оны біз ескіге жібермейміз. Біз оны ұстап аламыз да шабындыққа саламыз. 25 мың гектардан жылда 4-5 мың гектар жер су ішкен. Ал биылғы жылы біз 25 мың гектар емес, 27-28 мың гектар жерге су салдық.
Мен енді ойлаймын, мен шөпті орнатқан кезде бір келсеңіз дұрыс болар еді. Сол шөпті орнатқан кезде бір келсеңіз жақсы болар еді. Сонда айтасыз, сол ағам айтып еді. Шымалақ шөп мықты болып дейді деп айтасыздар. Біз енді осыны арға жалғастыратын боламыз. Аудан орталығында бір байқағанымыз, жарықтандыру мәселесі де шетте қалмаған. Түнгі көкпекті де серуендеп жүріп, барлық жерде жарық шамдардың орнатылғанын байқадық. Рүсем Қайратұлы, Аслан Ертісбаев, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.